Сәлеметсіңдер ме балалар? Математика сабағының 21-ші сабағын бастаймыз. Балалар, бізді жоғалтып алмас үшін лайк басып тіркеліп кетуді ұмытпаңдар. Ал біз бастаймыз. 21-ші сабақ 10 санының құрамы. 10 санының құрамын анықтайсың. Бірінші есеп. Заттарды сана, әр зат 10-нан болу үшін неше заттан қосу керек? Балалар, дене шынықтыру сабағына неше бала қатысып жатыр? Бәріміз бірге санайықшы. Әрине 10 бала. Енді қалған ойыншықтарымызды 10 санына толтыруымыз қажет. Ең бірінші бізде обруч ілініп тұр, иә? Балалар, обруч саны 3. Демек 10 азайту 3 тең 7. Доп саны, балалар, доп саны 7. Демек берілген 10 санынан 7-ні азайтамыз. 10 азайту 7 тең 3. Келесі бойлинг шарлары. Бойлинг шарлары, балалар, 8. 10 азайту 8 тең 2. Келесі тенниске арналған ракеткалар. Ракеткалардың саны 5. 10 азайту 5 тең 5. Әртүрлі түсті текшелер тұр, балалар. Олардың саны 6. 10 азайту 6 тең 4. Келесі баскетбольный доп. Демек, бұлардың саны тек 4 ғана. 10 азайту 4 тең 6. Осылай балалар есеп құрастыруға болады. Балалар, есебіміз түсінікті болса, әрі қарай есепке көшейік. Бос орындарға тиісті сандарды ата. Балалар, 1-ден 10-ға дейін бірге санайықшы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Енді кері қарай санаймыз, балалар. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Барлығы түсінікті болса, балалар, келесі есепке көшейік. 10 саны қалай алынды? Балалар, бізге дөңгелекшелерді толық санап шығу керек. Бәріміз бірге санайық. 9 қызыл дөңгелек және 1 көк дөңгелек. Демек, осылай қосып шығамыз. 10 болу үшін 9-ға 1-ді қосу керек, я, балалар? 9 қосу 1 тең 10. Керісінше алмастырамыз. 1 қосу 9 тең 10. Келесі есеп. 2 көк доп және қызыл 8 доп бар. Демек, 8 қосу 2 тең 10. Орнын алмастырамыз. 2 қосу 8 тең 10. Келесі 3 көк және қалған 7 қызыл. 7 қосу 3 тең 10. 3 қосу 7 тең 10. Келесі, балалар, 4 көк топ және қалған 6 қызыл. 6 қосу 4 тең 10. 4 қосу 6 тең 10. Енді тепе тең, балалар. Қызылда көкте 5, демек 5 қосу 5 тең 10. Осылай есепті толық жазып алыңдар. Балалар, сабақ түсінікті болса, келесі есепке көшейік. 3-ші есеп. Сандардың құрамын есіңе түсір. Досыңа сандардың құрамы бойынша сұрақтар қой. Балалар, сандардың құрамын есімізге түсірейік. Бізге 5, 6 және 8 деген сандар берілген. Және оған 1, 2, 3, 4 деген сандар 5-дің құрамы толықтырайық. Балалар, бірге 1 қосу 4 тең 5, 2 қосу 3 тең 5, 3 қосу 2 тең 5. Және соңғысы 4 қосу 1 тең 5. 6-ның құрамы 1 қосу 5 тең 6, 2 қосу 4 тең 6, 3 қосу 3 тең 6, 4 қосу 2 тең 6, және 5 қосу 1 тең 6. 8-ның құрамы, балалар, 1 қосу 7 тең 8, 2 қосу 6 тең 8, 3 қосу 5 тең 8, 4 қосу 4 тең 8, 5 қосу 3 тең 8, 6 қосу 2 тең 8, және 7 қосу 1 тең 8. Балалар, осылай санның құрамын есімізге түсіріп алдық. Егер түсінікті болса, келесі есепке көшейік. 4-ші есеп. 10 қарындашты 3 стаканға бөліп сал. Егер 1 стаканда 3 қарындаш болса, онда қалған екеуінде неше қарындаштан болуы мүмкін? Өз нұсқаңды ұсын. Балалар, 1 стаканға 3 қарындаш салсақ, демек бізде барлығы 10 қарындаш бар. 10-нан 3-ті азайтамыз, сонда бізде қалады 7. Балалар, 7-ні 2-ге бөлсек болады. 3 және 4 деп. Немесе 5 және 2 әртүрлі жолмен шығаруға болады. Қазір барлық нұсқасын көрсететін боламын, балалар. Сабағымыз түсінікті болса, бізді жоғалтып алмас үшін лайк басып тіркеліп кетуді ұмытпа. Сәттілік, сау болыңдар, балалар.